7-8 жұп нервтер тексеру. Басыңызды көтеріңіз, қабағыңызды түйіңіз, көзіңізді жұмыңыз, қатты қысып жұмыңыз, көзіңізді аша беріңіз, еріндеріңізді әртүрлі қалыпқа келтіріңіз, алдыға қарай шығарыңыз, артқа қарай жіберіңіз, ішіне ұртыңызға ауа толтырыңыз, осыны 5-10 секунд ұстап тұрыңыз, қайтадан жіберіңіз. Мұрын ерінің симметриялығын байқаймыз. Бізде 7-ші жұп нерв тілдің алдыңғы 3-2 бөлігінің дәм сезуіне жауап бергендіктен, науқастың көзін шоңғыза отырып, тіліңізді алға шығарыңыз және алға шығарыңыз. Әртүрлі дәмдерді тамызып көреміз. Дәл сол кезде қандай дәмнің тіліне тиіп тұрғандығын науқас айта отыру керек. Құлақтың есту дәрежесін, яғни 8-ші жұп нервті тексеру үшін біз науқасқа 5-7 метр қашықтықтан сыпырлау жүргіземіз. Кенже. Бегім. Мырза. Науқастың құлақпен есту дәрежесін тексердік. Енді біз науқастан естіген бар жоқтығын тексереміз. Яғни заттарға қойып 20 метр қашықтықта оңға, солға, жоғары, төмен, алдыға қарай қозғалтып көреміз нефрологиялық бағаншағымызды. Және де осы кезде науқаста егер патологиялық процесс болатын болса, ол көзін нақты сол затқа қоя алмай, көзі дірілдейтін еді, ондай науқаста білінген жоқ. Яғни көз қозғалтқыш нервтері қалыпты сақталған.